Сәлеметсіздер ме, балалар? Математика пәнінен 41-ші беттегі фигуралар салу тақырыбы бойынша сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабақта сендер тік бұрышты, үш бұрыштың ауданын есептеуді, және әртүрлі фигураларды салуды, фигуралардың қиылысу, және бірігу аймағын табуды үйренесіңдер. Балалар, қазақ халқының ауыз әдебиетінде ұзындық өлшеміндегі өлшем сөздер кез, аршын, сүйем, құлаш, тұтам, шынта, қарыс, елі, табан сияқты көптеген түрі кездеседі. Енді осылардың ішінде бізге аты күнделікті тұрмыста көп кездесе бермейтін кез сөзімен таныстырып кетейін. Кез – көне бірлік сөзі. Шамамен 70-80 сантиметрге тең ұзындық өлшемі. Мысалы, әлгі құлын 6 айдың ішінде 6 кез ат болып шығыпты деген аңыз әңгімелерден көне өлшем бірлігін байқауға болады. Оқулығымыздың 41-ші бетіндегі бірінші тапсырмаға назар аударайық. Фигураларды салу үшін өлшемдерді, яғни ұзындығын, енін және биіктігін білу қажет. Адамдар өте ерте кезден ақ қарапайым өлшеу тәсілдерін қолданған. Оқулығымыздағы бірінші суретке қарасақ, көне өлшеу тәсілдері тек қана қазақтарға ғана тән емес, басқа ұлттардың өздерінде де осындай өлшемдердің болғандығын аңғаруға болады. Қолдың қары, ярд, немесе аршин бұл шынтақтан саусақ ұшына дейінгі ұзындықты білдіреді екен. Ал елі саусақтың көлденең қалыңдығы. Бұл 2-2,5 сантиметрді құрайтын ұзындық. Сүйем бас бармақ пен сұқ саусақты жазғандағы аралықты құрайды. Балалар, сендер қандай заттарды елі, сүйем, қолдың қарымен өлшей аласыңдар? Дұрыс, жылқы етінің қазысын елімен, тақтайдың енін сүйеммен, жіптің ұзындығын қолдың қарымен өлшеуге болады. Қане, балалар, барлығымыз берілген фигуралардың ішінен бұрыштары тік болып келетін фигураларды тауып, аттарын атайық. Жарайсыңдар, олар тік төрт бұрыш, шаршы, тік бұрышты үш бұрыштардың бұрыштары тік болып келеді екен. Балалар, оқулығымыздағы екінші тапсырмаға қарайық. Тік бұрышты және тік төрт бұрышта қалай салу керек екенін есімізге түсіріп, дәптерімізге тік төрт бұрыш салайық. Балалар, тік төрт бұрыштың қарама қарсы қабырғалары туралы не айтуға болады? Дұрыс, тік төрт бұрыштың параллель қабырғалары тең, бұрыштары тік болады екен. Ал енді келесі суретке қарайық. Суреттегі түзулер қалай орналасқан? Дұрыс айтасыңдар, суреттегі түзулер параллель орналасқан. Олар бір-бірімен қиылыспайды. Енді дәптерлеріңе параллель орналасқан екі түзу сызық сызыңдар. Балалар, айналамыздан параллель түзулерге мысал болатын қандай заттарды атауға болады? Дұрыс таптыңдар, балалар.
Глобустағы сызықтар, алақанымыздағы сызықтар, троллейбустың төбесіндегі сымдар бір-біріне параллель орналасқан екен. Осы параллель сызықтар туралы не түйгенімізді нақтылап жіберейік. Қиылыспайтын түзулер параллель түзулер деп аталады. Бұл сөз гректің параллелой сөзінен шыққан, қатар жүретін деген мағына береді. Параллель түзулер бойындағы кесінділер де өзара параллель болады. Параллель кесінділер әр нүктеде бір-бірінен тең қашықтықта орналасады. Балалар, мына сызықтарға назар аударайықшы. Екі түзу сызық жазық бетінде қалай орналасқан? Дұрыс айтасыңдар, кез келген екі түзу сызық жазық бетінде қиылысуы да, қиылыспауы да мүмкін. Екі түзу сызықтың қанша ортақ нүктелері болуы мүмкін? Жарайсыңдар, егер қиылысса, бір нүкте, ал егер қиылыспаса, екі нүкте болады. Оқулығымыздың 42-ші бетіндегі 3-ші тапсырманың А нұсқасына қарайық. Балалар, тапсырманы орындау үшін бізге қандай құралдар керек? Әрине, сызғыш пен циркуль керек. Алдымен дәптерімізге тік төрт бұрыш салайық. Осы тік төрт бұрыштың бір бұрышынан радиусы тік төрт бұрыштың еніне тең болатындай шеңбер сызып бояйық. Ал енді балалар, олардың бірігу аймағы не болады? Дұрыс таптыңдар, бірігу аймағы конус болады. Осы есептің әнұсқасына зер салайық. Қағаздың ортасына ұзындығы 5 см болатын абы кесіндісін сызайық. А нүктесінен радиусы 4 см болатын, ал Б нүктесінен радиусы 2 см болатын шеңбер сызыңдар. Енді фигуралардың қиылысу аймағын бояп қояйық. Шеңбердің қиылысу аймағын салу үшін алдымен кесінді сызылып, оның үстіне шеңберлер түсіп жатқан сурет салынады. Оқулығымыздағы 5-ші тапсырмаға қарайық. Берілген фигуралардың қабырғаларының ұзындығын есептеп, олардың периметрі мен ауданын табайық. Бірінші суреттегі ABCD тік төрт бұрышына қараңдар. Балалар, тік төрт бұрыштың ені болатын AB кесіндісі қанша сантиметр? Қане өлшейік? Жарайсыңдар. Абы қабырғасының ұзындығы 2 сантиметрге тең екен. Ал бұсы қабырғасы 4 сантиметрді құрайды. Балалар, осы 2 қабырғасын ғана өлшеген жеткілікті. Себебі, тік төрт бұрыштың қарама қарсы қабырғалары тең болады. Бұны сендер де біледі деп ойлаймын. Абы 2 сантиметр, сыды 2 сантиметр, Ады 4 сантиметр, бұсы 4 сантиметр. Ал енді осы фигураның ауданы мен периметрін табу үшін не істейміз? Периметрін табу үшін барлық қабырғаларының ұзындықтарын қосамыз. Немесе, екі қабырғасын қосып, оны екіге көбейтсек болады. Ұзындығымен енін қосып, екіге көбейтеміз. Осы формуламен де табуға болады екен. Сонда ABCD тік төрт бұрышының периметрі 12 сантиметрге тең екен. Балалар, фигураның ауданын қалай табамыз?
Дұрыс. Фигураның ұзындығы мен енін көбейтеміз. Бізде ені қанша сантиметр? 2 сантиметр. Ал ұзындығы 4 сантиметр. Енді осы 2 мен 4-ті көбейтеміз. Сонда ауданы 8 сантиметр квадрат екен. Балалар, қалған 2 фигураны өзіміз қалаған формуламен периметрін табуға болады. Балалар, үшінші суретте бізге шаршы берілген. Шаршының периметрін табу үшін бір қабырғасын өлшесек жеткілікті. Себебі шаршының барлық қабырғасы тең болады. Ал периметрін тапқанда бір қабырғасының өлшемін алып, соны 4-ке көбейтуге болады. Бізде бұл жерде шаршының бір қабырғасы 3 сантиметр екен. Периметрін табу үшін 4-ке көбейттік. 3 пен 4-тің көбейтіндісі 12 сантиметр. Ал ауданын тапқанда 3 сантиметр мен 3 сантиметрді көбейтеміз. Балалар, оқулығымыздағы 6-шы тапсырмаға назар аударайық. Ербол сымды әрқайсысы 3 сантиметрден 6 қабырғасы бар фигура шығатында етіп майыстырды. Бұл фигураны қалай атауға болады? Әрине, балалар, бұл фигураны көп бұрыш деп атаймыз. Ал фигураның периметрін табу үшін не істейміз? Жарайсын. Барлық қабырғаларының ұзындығын қосып шығамыз. Сонда көп бұрыштың периметрі 18-ге тең екен. Бір қабырғасы 3 сантиметр. Барлық қабырғасын қосқанда 18 сантиметр шықты. Балалар, сымнан жасалған фигураны кеңістікте көрсетуге болады. Ал жіппен жасап, тек жазықтықта көрмесек, оны кеңістікте көре алмаймыз. Себебі жіп жұмсақ, бос, ал сым қатты. Балалар, зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Келесі сабақта кездескенше күн жақсы болсын.